Шымкентте көліктің жүк салғышынан қару табылды. Қару жедел профилактикалық шарасы барысында патрульдік полиция полкының инспекторлары Daewoo Nexia автокөлігін тоқтатты. Олар тексеру кезінде жүк салғыштан қару тауып алды. Жүргізуші полиция бөліміне жеткізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция 13 жасар қызды шабуыл жасаған ер адамнан құтқарған азаматты марапаттады. Полиция департаментінде полиция полковнигі Асылжан Қалдарбеков кәмелетке толмаған қызға шабуыл жасаған күдіктіні ұстаған Сарыағаш ауданы Дарбаза ауылы әкімінің орынбасары Сүйіндік Сейітжаппарұлын марапаттады. Жасөспірім отбасымен бірге серуендеуге шыққан, бірақ үйге ертерек қайтуды ұйғарған. Үйге барар жолда белгісіз ер адам жасөспірімге шабуыл жасап, оны ұрып шашынан ұстап шетке алып кеткен. Оны қасынан өтіп бара жатқан Сүйіндік Сейітжаппарұлы байқап қалды. Ол шабуылдаған ер адамды қашып бара жатқан жерінен ұстап алды. Қыз баладан сұрап, жедел мені ұрып жатыр, тұншығып тұрды, қиқындырды деді. Содан артынан жүгіріп, қарама қарсы бет жағына шығып, сол күдіктіні ұстадым. Содан соң ішкі істер бөліміне 102 телефон шалдық, жергілікті полицияға шалдық. Барлығы дер кезінде келіп, тергеу амалдарына күдіктіні алып кетті. Бұл жерде жалғыз мен болған жоқпын, әйелім болды, тағы бір әйел кісі болған, сол бәрі жағдайды айтып түсіндірдік. Мен бұл қыз балаға жүгіріп барған өзімнің азаматтық борышым деп ойладым. Қазіргі уақытта күдікті қамауға алынды. Оған қатысты қылмыс жасауға оқталу және зорлау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкентте қорғау бағдарламасы енгізілгелі бері 5776 жол ережесін бұзған 1605 жүргізуші жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 49 көлік жалған нөмірмен жүрген, 1559 көлік айып тұрағына қойылған, көлік иелеріне тиісті әкімшілік хаттамалар жасалды. Қорғау бағдарламасы полицейлерді жақын маңдағы жалған нөмірлер бар техникалық байқаудан өтпеген 10 минут ішінде екі рет жол қозғалысы ережесін бұзған көлік құралдары туралы хабардар етеді. Сондай-ақ іздеуде жүрген автомобильдерді анықтайды. Түркістан облысында мал ұрлығымен айналысқан екі дос 5 жылға сотталды. Олар жайылымдар мен нашар қоршалған фермалардан мал ұрлаған. Осылайша 2022 жылдың қаңтар айында жергілікті тұрғын белгісіз біреулер оның 45 мың теңге тұратын қойын ұрлап кеткенін айтқан. Аталған факті мал ұрлығы бабы бойынша тіркелді. Полиция куәгерлерімен сұхбаттасып, жақын маңдағы барлық аумақтарды аралап шықты. Олар мал базарлары мен көліктерді де мұқият тексерді. Нәтижесінде екі күдіктінің ізіне түсті. Олар жергілікті тұрғын болып шықты. Екі күдікті жол бойында жайылып жүрген қойды ВАЗ-2107 көлігінің жүк салғышына тиеп оқиға орнынан бой тасалаған, кейін ұрланған малды 30 мың теңгеге сатып жіберген. Тергеу барысында олардың бұрында мал ұрлығымен айналысып 7 ауыл тұрғынының малын ұрлағаны белгілі болды. Жалпы мал ұрылары 7 бас сиыр мен қойды ұрлап, миллион теңгеден астам шығын келтірген. Ұрланған малдың 3-і жайылымнан, 4-і шаруа қожаларынан алып кеткен. Ұрылар үй жануарларын сатып, ақшаны өз қажеттіліктеріне жұмсаған. Жиналған материалдар сотқа жолданды. Нәтижесінде 27 және 25 жастағы күдіктілерді сот 5 жылға бас бостандығынан айырды.